Күй тілінде сәуле бар. Ұстаз, домбырашы, күйші Нұржан Сертековтың жаңа кітабы осылай аталады. Бұл туынды қастерлі күй өнеріне арналды. Мұнда домбыраны жанына серік қылып, жан толғаныстарын жеткізген Бөкейлі Қожақ, Сейтек, Тайпақтық, Мұқас, Жалпақталдық, Рахым тағы да басқа күйші домбырашылардың бұрын еш жерде жарық көрмеген күйлері енгізілген. Кітап аспапта орындау жалпы музыкаға ән күйге деген қызығушылық, шығармашылық қабілеті бар өнер сүйер жұртшылыққа арналған. Әдістемелік құралдың таныстырылымы қалалық кітапханада ұйымдастырылды. Мәдени мұраларымызды қастерлеп, кейінгі ұрпаққа жеткізу ұстазға парыз. Демек, домбыра қазақ халқының ең кең тараған екшекті көп пернелі музыкалық аспабы. Домбырадан төгілген күй адамның жүрек қылын шертіп, ғажап бір сезімге бөлейтіні анық. Тарих парағына көз салсақ, өңірімізде күйші домбырашылардың көп болғаны анық. Бірақ біразының есімдері көмескіленіп, ұмытыла бастағаны да жасырын емес. Бұл еңбек осы тұрғыда алып қарағанда олқылықтың орнын толтырар деген үміт зор. Себебі халықтың ауызекі сөзімен ғана кейінгі ұрпаққа жеткен күйшілеріміздің шығармаларын кітап қылып басып шығарған күйші домбырашы ұстаз Нұржан Сертековтың осы еңбегі көпке үлгі тұтарлық. Кітаптың тағы бір ерекшелігі, бұл кітапта осы жергілікті қолына домбыра ұстаған және осы біздің бабаларымыздан қалған күйлерді ұрпаққа жеткізген күйшілердің сүгіреті. Ұзақ бабамыз, Боғда бабамыз солардан бастап, Құрманғазы, Дәулеткерей, мына есімі әл шықпаған, мысалы Оразғали Үсейінбеков, Махамбет Бөкейхан, мына Сабыр Мұқатовтың сүгіретін жариялап, бұл сосын Махамбеттің толық күйін берген Қаныш Иманбаевтың, сол сияқты Есел Қазиев, Рақым Ғылманов, Наушаның жаңағы Мұхит Айтқалиевтің сүгіреттері бәрі сүгіретімен берді. Қала бойынша жолдызды 30 күн атты жаңа жоба басталды. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдық мерейтойында жарыққа шығарылған кітап облыс кітапханаларына тегін таратылды. Сала басшылары алдағы уақытта мектептерге де таратуды жоспарлап қойған. Алдағы уақытта осы кітап мектеп, музыкалық мектептерде, сонымен қатар музыкалық колледж, университеттерде кең қолданыста болады деген ойдамыз. Күй құрылымы жағынан шағын болғанымен мазмұны терең, ойлы, сырлы, әуендік бітімі күрделі аспаптық пьеса. Халқымыздың асыл қазынасын көздің қарашығындай сақтап, жинап жүретін жандардың барлығы қуантады. Ұлықпан Елеу, Талғат Мұратбаев, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.